Амансыздарма, тікелей эфирде ақпарат уақыты. Астана студиясында мен Гүлназ Әлімгерей және сурдо аудармашы Шырын Қожбанова. Алдағы 7 жылда Қазақстанда 12 мың шақырымға жоқ жол ақылы болады. Бұл туралы бүгін мәжілістегі үкімет сағатында инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек айтты. Оның сөзінше 2021 жылға дейін ақылы жолдарды 7 мың шақырымға дейін арттыру жоспарланып отыр. Ал 2025 жылға қарай 12 мың шақырымға дейін жеткізілмек. Негізгі бағыт Алматы Қорғас, Астана Теміртау және Алматы Қапшағай аралығын қамтымақ. Жүйе 42 айында тестілік режимде іске қосылады. Айта кетейін, ақылы жол біраз уақыттан бері Астана мен Бурабай аралығына да енгізілген еді. Жыл сайын бұл учаскеден 1,5 миллиард теңге қаржы жиналуда. Осы жылы үш учаскеде ақылы жолдар пайда болады. Ол біріншісі Астана мен Теміртаудың екі ортасы, екінші учаскі Қапшағай мен Алматы, үшінші учаскі ол Қарғас пен Алматының екі ортасында. Астана мен Көкшетаудың екі ортасында қанша төлейміз, ақысы солай болады. Жеңіл автокөлікке 1 километр 1 теңге. Түркістан облысында 7-20-25 бағдарламасы бойынша әлі бірде бір азамат тұрғын үй алуға өтініш бермеген. Өйткені екінші деңгейлі банктермен келіссөздер аяқталмағандықтан жергілікті билік құрылысты бастай алмай отыр. Ал бүгінде Түркістан қаласы бойынша 8200 отбасы тұрғын үй кезегінде тұр. Оның 6000-нан астамы тұрмыс жағдайы нашар жанұя мен жетім балалар. Тағы 2000-ы бюджеттік сала қызметкерлері. Парламент депутаттары өңірде 7-20-25 бағдарламасының жүзеге аспауына атқарушы биліктің бұл жаңашылдықты жұртшылық арасында кең насихатталмауынан деп отыр. Қазіргі осы Түркістан қаласында осы арнайы осы бағдарлама арқылы құрылысын жүргізген әлі үй жүргізген жоқ. Пока осы келіссөздер жүргізіп жатыр дейді. Алдағы уақытта осы банктер арқылы қызығушылық танытып үй құрылысы басталса, бізде сол жеке азаматтардың өтініштерін қабылдаймыз. Әрбір ауданда цифрлы фермалар ашылуы керек, немесе жаңа технологиялар ауыл шаруашылығына да жетуі керек. Вице-премьер ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шүкеев әкімдер мен ғалымдарға осындай тапсырма жүктеді. Мақсат тың технологияларды пайдаланып, өнім көлемін арттыру. Министрлік қазір республика бойынша жаңа технология енгізетін үш орталық ашқан. Соның бірі Астана іргесіндегі Александр Бараев атындағы ғылыми орталық. Осы орталықта аграрлық сала ғалымдары мен облыс әкімдерінің орынбасарлары бас қосып, аталған тақырыпты талқылады. Дулат Абибулаевтың репортажы. Ауыл шаруашылығын цифрландыруға жауапты мекемелердің бірі Бараев атындағы ғылыми орталық. Мұнда өнімділікті арттыратын жаңа технологиялар енгізілген. Біз тұрған жер ғылыми орталықтың тәжірибелік алаңы, яғни бұл егістік алқабына ауыл шаруашылығы саласындағы тың технологиялар қолданылған. Ол дегеніміз ғарыштық бақылау, метео мәліметтер базасы және тыңайтқышты мөлшерліп беру. Соның нәтижесінде шығын 25%-ға азайып, өнімділік 30%-ға артқан. Орталықтың егістік алқабы цифрландырылған, тыңайтқыштар мен гербицидтерді беруде де дәлдік технологиялар пайдаланылады. Поляның өзінде 1 гектарына құйып кететін тұғымыз, құйып шашады. Қазір оның барлығы көк бар жерге, арам шөп бар жерге шашады, арам жөп жерге шашпайды. Бұрын 100 миллион ақша кетіп атса, тек қана бірақ операцияның өзі. Қазір соның 40%-ын үнемдеп тұрмыз. Мұндай мүмкіндіктер барлық шаруаларда болуы керек. Ол үшін әрбір ауданда кем дегенде бір цифрлы ферма ашылуы қажет. Министр бұл жұмысты әкімдерге тапсырды. Әрбір ауданда біз цифрлы ферма құруымыз керек. Біз бұл жұмысты әкімдіктерден талап ететін боламыз және Асқар Қуанышұлы екеуміз қадағалап отырамыз. Себебі әрбір шаруа жаңа технологияны көзбен көріп, пайдасын түсінуі керек. Министрлік әкімдерге қаржылай және методикалық қолдау көрсетуге дайын. Мысалы, шаруаларға арнап қолдау порталын әзірлеген. Онда субсидияға онлайн тапсырыс беру, егістіктер мен жайылымдар картасы секілді қызметтер бар. Осы секілді сервистер салаға көптеп енгізілмек. Бұл ортақ міндет. Астық қолхаттары, элеваторлардың орналасқан жер мен олардағы бос орындар туралы ақпараттар, жеңілдетілген жағармай тарату, субсидиялар алу секілді қызметтер бар. Сондай-ақ егістік алқаптарын цифрландырып біттік.
енді жыл соңына дейін жайылымдарды электронды картаға түсіреміз. Жиында ауыл шаруашылығына жаңа технологияларды енгізу жайлы тек айтылып қана қоймай, соңғы үлгідегі техникалар таныстырылды. Мысалы, вице-премьер Асқар Жұмағалиев америкалық атақты комбайндардың бірін тізгіндеп көрді. Біз бүгін тың әдістермен өнімділікті арттыруға болатындығын көзбен көріп отырмыз. Тек техниканың көмегімен ғана емес, цифрландыру арқылы да өнімді 30%-ға дейін арттыруға болады. Бұл жұмысқа барлығының кіріскені дұрыс деп есептеймін. Ауа райына сеніп отыра бермей, өнімділікті арттыру керек. Бұл министрлікке президент жүктеген тапсырма. Оны жүзеге асыру үшін министрлік ғылыми орталықтар мен аграрлық оқу орындарының жұмысын түбегейлі өзгертпек. Дулат Абибуллаев, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Халықаралық қауымдастық қазақ елімен жемқорлыққа қарсы күресте ынтымақты арттыруға ниетті. Ал Біріккен ұлттар ұйымы басшылары кеселдің алдын алу күресуге бағытталған конгресті Қазақстанда өткізуге ұсыныс жасады. Мәртебелі ұйымның сыбайлас жемқорлыққа қарсы конвенциясының қалай орындалып жатқанын баяндау үшін жаһан жұрты Венада бас қосты. Отырысқа қазақстандық делегация да қатысты. Халықаралық валюта қорының мәліметінше, сыбайлас жемқорлықтың кесірінен жылына әлемдік ішкі жалпы өнім 2%, яғни 2 триллион ақш долларын жоғалтады екен. Әлеуметтік кеселдің тамырына қалай балта шабуға болады? Біріккен ұлттар ұйымының сыбайлас жемқорлыққа қарсы конвенциясына қатысушы 150-ден астам елдің өкілдері Венада осы мәселені талқылап жатыр. Өрмекшінің торы сияқты жер жиһандағы елдердің бәрін шырмап алған жемқорлықпен күресу үшін Біріккен ұлттар ұйымы 2003 жылы конвенция қабылдады. Қарардың талаптары қалай орындалып жатқанын әр ел жыл сайын баяндап отырады. Қазақстанның конвенцияға қосылғанына биыл 10 жыл. Осы уақыт аралығында ел заңдары халықаралық стандарттарға сай өзгертілді. Үкімет мемлекеттік қызметкерлердің жалақысын 2,5 есеге көбейтіп, жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыруға барын салып жатыр. Қазіргі кезде барлық мемлекеттік қызметтерді алсақ, оның 78% электрондық форматта көрсетіліп жатыр. Бұл дегеніміз енді тұрмыстық сыбайлас жемқорлықты жоюға үлкен қадам деп айтуға болады. Transparency International ұйымының жемқорлықты қабылдау индексінде былтыр Қазақстан 9 орынға жоғарылап, көрсеткішті біршама жақсартты. Бұл 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес стратегиясының тиімді жүзеге асуының дәлелі деген халықаралық қауымдастық өкілдері бізбен осы салада ынтымақты бекемдеуге бейім. Австриядағы халықаралық жемқорлыққа қарсы академия басшылығы да қазақ студенттерін оқытып, өзара тәжірибе алмасуға құлшынып отыр. Біз Қазақстанның мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен мамыр айында ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойғанбыз. Соның аясында тренингтер өткізіп, сіздердің студенттеріңізді осы жерде оқытып жатырмыз. Жалпы біз жемқорлыққа қарсы күрес жүргізудегі білімімізбен, озық тәжірибемізбен, ғаламдық жүйемізбен бөлісуге дайынбыз. Жемқорлыққа қарсы күрес жүргізетін кәсіби мамандар дайындап, ғылыми зерттеулер жүргізумен айналысатын академия келесі жылы Астанада үлкен конференция ұйымдастыруды көздеп отыр. Біріккен ұлттар ұйымының Венадағы өкілдігінің басшылары да сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес конгресін 2025 жылы елордада өткізуге ұсыныс білдірді. Тағы бір жағымды жаңалық. Еліміздің мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қызметкерлері енді Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының сарапшылар пулына қабылданады. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Вена, Австрия. Жапония үкіметі босқындарға арнап 8 лагерь тұрғызды. Оларға бейсенбі күні 42 адамды мерт қылған жер сілкінісінен зардап шеккендер орналастырылып жатыр. Бүгінге дейін мұнда 1000-ға жуық адам шоғырланған. Өткен аптада Жапонияның Хоккайдо аймағында қуаты 6.7 балдық зілзаладан 3 миллионға жуық үй жарықсыз қалды. Сонымен қатар талай баспана қирап, ауыз су жүйесі істен шықты. Қазір жергілікті тұрғындарға жүк машиналары мен су, азық-түлік, дәрі-дәрмек жеткізіліп жатыр. Ақштың Канаверал космодромынан Falcon 9 зымыраны ұшырылды. Ауа райының қолайсыздығынан ракета 1 сағатқа кешігіп, жергілікті уақытпен сағат 20:00:45 көкке самғады. SpaceX компаниясының бұл аппаратының ерекшелігі сол, оның Telstar 18 Vantage деген жерсерігі бар.
Және де жаңа ракета осыған дейін ұшырылған зымырандардан қуатты болып отыр. Соңғы деректерге сүйенсек, спутник геостационарлық орбитаға сәтті шыққан. Солтүстік Корея астанасы Пхеньянда елдің 70 жылдығына арналған ауқымды әскери парад өтті. Оның ерекшелігі биылғы шарада алғаш рет құрлықаралық баллистикалық зымырандар қатыстырылмай, тек зениталық және тактикалық ракеталар көрсетілген. Ал мерекелік алаңға өзге ауыр техника шығарылған жоқ. Бұған қоса мемлекет лидері Ким Чен Ын шеру кезінде сөз сөйлемеді. Сарапшылардың пікірінше, солтүстік кореялық зымырандар шеру кезінде көрсетілсе, бұл Корея түбегінде соғыс жағдайын аяқталуға бағытталған келіссөздерге кері әсер ететін еді. Биылдың маусымында Ким Чен Ын мен АҚШ президенті Дональд Трамп Корея түбегін ядролық қарудан тазарту туралы декларацияға қол қойды. Дегенмен ол құжатта бұл шара қашан және қалай іске асатыны жазылмаған. Енді ел жаңалығы. Батыс Қазақстан облысында татардың Сабантой мерекесі кең көлемде өтті. Шараға Татарстан Республикасының президенті Рустам Миниханов бастаған делегация қатысты. Облыстың татар елімен ынтымақтастығы артып келеді. Соңғы 3 жылда өзара тауар айналым 200 миллион ақш долларын құрады. Іскерлік форумда екі жақты байланысты нығайту жолдары талқыланды. Сауда-экономикалық, ғылыми-техникалық, мәдени-гуманитарлық салалардағы әріптестік жөнінде екі жақты келісімге қол қойылды. Нақтырақ айтқанда, Оралдық Зенит зауыты мен татардың Ақбарыс кеме жасау корпорациясы арасындағы байланыс арта түспек. Сегодня это очень такой сигнал хороший. Қазақстан мен Татарстан арасындағы әріптестік қатынас қарышты. Бұл кешенді жұмыстың жемісі. Енді Батыс Қазақстан облысымен байланыс бекей түспек. Атап айтқанда кеме жасау үстінде, туризм саласында өзара тәжірибе алмасуды көздеп отырмыз. Алдағы уақытта сауда-экономикалық қарым-қатынасты өрістетіп, инвестициялық жобаларды жүзеге асыруды мақсат етеміз. Мен сіздермен ертең эфирде жолығам. Жаңалық күтіңіздер.